Қайырлы күн, құрметті білім алушылар! Сіздердің назарларыңызға Мұхтар Әуезов атындағы Оңтүстік Қазақстан университетінің менеджмент және маркетинг кафедрасының PhD докторы, доценті Ромашова Айсұлу Нұрманбековнің дайындаған кәсіпорын тауарлық саясаты пәнінен онлайн дәрістер жинағы ұсынылып отыр. Бүгінгі таңда, яғни нарық бұл біздің өмірімізде үлкен роль атқарады. Нарықтағы тауар, тұлға, тұтынушылар біздің өміріміздің ажырамас бөлігі. Яғни кәсіпорынның тауарлық саясаты пәнінің негізгі мақсаты, яғни нарықтағы тауар мен қызметтер өнеркәсібінің өндірістік, яғни дәріптік дағдыларын тәжірибелік түрде іріктеу болып табылады. Яғни осы кәсіпорынның тауарлық саясаты пәнінің негізгі міндеті, яғни бірінші кезекте, яғни тұтынушы мен яғни сатып алушы арасындағы, яғни белгілі бір байланысты орнату, екінші, яғни тауардың сапасын жақсарту, үшінші, біздің кезекте жаңа өнімді өндіру, яғни тұтынушы қажеттілігін қанағаттандыру, бұл төртінші міндет болып табылады, және де бесінші, бұл тауар ассортиментін жақсарту. Яғни маркетингтің біздің өмірімізде алатын ролі ерекше, сондықтан да кез келген уақытта кәсіпорынның жағдайын жақсарту үшін негізгі басты осы қағидаларды сақтай отырып, құқықтық негізде, яғни осы пәнді біз зерттеп, осы дәрістерді сіздерге ұсынып отырмыз. Яғни осы дәрістің негізінде сіздер өз дағдыларыңызды кеңейтіп, яғни білімдеріңізді жетілдіруіңізге өз үлесіңізді қосамыз деген ниеттеміз. Назарларыңызға рахмет. Сау, саламат болыңыз.